Түркістан қаласында жылдар бойы игерілмеген жер учаскелері мемлекетке қайтарылып жатыр. Соңғы екі апта көлемінде зерделеу жұмыстарын жүргізген жұмыс тобы бүгінге дейін 100-ге жуық жер телімін арнайы қорға өткізген. Тексеру барысында облыстың геопорталы мен мемлекеттік автоматтандырылған жер кадастр жүйелері қолданылған. Сонымен бірге ғарыштық түсірілімдер де игерілмеген жерлерді анықтауға септігін тигізді, дейді мамандар. Қалалық прокуратураның мәліметінше қайтарылған жерлердің кадастрлық құны 135 миллион теңгені құрайды. 100 жер учаскесінің ішінде 35 шақтысы ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерге уже қожалық жүргізу үшін арналған, қалғаны кәсіпкерлік, оның ішінде кәсіпкерліктің ішінен бөлек тағы 10 учаске және тұрғын үй мақсатындағы берілген, тұрғын үй құрылысы үшін, яғни олар берілген мерзімде игерілмегендіктен осы арнайы қорға қайтарылды.